Оңтүстік Корея президенті Юн Сок Йолге импичмент жариялау туралы ұсыныс парламенттің қарауына енгізілді. Ұсынысты ұлттық ассамблея депутаттарының басым бөлігі қолдады. Мемлекет басшысының қызметінен уақытша шеттетуге арналған дауыс беру тәулік ішінде өтуі мүмкін. Сонымен қатар өткен түнде ондаған мың адам Юн Сок Йолдың отставкаға кетуін талап етіп көшелерге шықты. Оңтүстік Кореядағы оқиғаларды біздің арнайы тілшіміз Владислав Цой бақылауда, қазір ол студиямен тікелей байланыста. Армысыз Владислав, біздің дауысымыз естіліп тұр ма? Бұл сеулдіктер үшін Қатардың екінші ұйқысыз түн болды. Қаланың бас алаңы Кванфамон адамдарға лық толды. Бұлар президент отставкаға кетсін деп ұрандатты. Қолдарында шамдар болды. Бұл 2016 жылы президент Пак Кын Хеге қарсы өткен митингілерді еске салды. Көптеген адамдар ел басшысы Юн Сок Йол қызметінен кеткенше наразылықтарын жалғастыратынын айтты. Мен мұнда кешегі оқиғаға әскери төтенше жағдай енгізуге әрекеттенуге байланысты өз наразылығымды білдіру үшін келдім. Бұл өте антидемократиялық қадам болды. Бақытымызға орай біз оны тоқтата алдық. Бірақ мәселе мынада. Осындай ақылға сыйымсыз әрекетке барған адамдар әлі де өз орындарында отыр. Олар кетпейінше біз өзімізді толық қауіпсіз сезіне алмаймыз. Мен түн ортасында жаңалықты есту үшін оянсамда түс көріп жатқан шығармын деп ойладым. Бұл жағдайдың 21-ші ғасырда біздің елімізде болғанына сену қиын болды. Әке ретінде мен болашақта балам қандай елде өмір сүретіне қатталаңдадым. Қазір біз бұл дағдарысты жеңіп, осы мүмкіндікті пайдаланып, Оңтүстік Кореяны одан әрі жақсы дамытуымыз керек. Бұл түн парламент депутаттары үшін де ұйқысыз өтті. Түн жарымнан кейін олар президент Юн Сок Йолге импичмент жариялау туралы ұсынысты қарауға ұсынды. Оппозициялық партия өкілдерінің айтуынша, президент Юнның 3 желтоқсанда әскери төтенше жағдай енгізуі конституция мен заңдарды, оның ішінде халық егемендігі мен билік бөлінісі қағидаттарын бұзған, сондай-ақ төтенше жағдай кезінде сөз бостандығы шектеліп, барлық бақ пен жарияланымдар бақылауда болды. Ал билеулер мен жиналыстарға тыйым салынды. Төртінші желтоқсанда 191 депутат, соның ішінде Пак Чхан Дэ мен Чокук Оңтүстік Корея президенті Юн Сок Йолге импичмент жариялау туралы ұсыныс жасады. Ал 170 заң шығарушы, соның ішінде Пак Сон Чун, қорғаныс министрі Ким Йон Хёнге импичмент жариялауды талап етті. Бүгін президент Юн қорғаныс министрінің импичмент рәсімін күтпестен оның отставкасын қабылдады. Импичмент туралы заң жобасына дауыс беру бүгін түн ортасында басталуы мүмкін. Президентке импичмент жариялау ұсынысын қабылдануы үшін оны ұлттық ассамблея мүшелерінің 3-2 қолдау тиіс. Дауыс беру жасырын түрде өтеді. 300 депутаттың ішінде тәуелсіз спикер У Вон Сик, депутат Ким Чон Мин және оппозициялық партияның 190 мүшесі импичментті қолдайды деп күтілуде. Заң жобасын қабылдау үшін билеуші партиядан 8 депутат қолдау білдіру қажет. Алайда бұл партияның көшбасшысы Хан Дон Хун импичменттің қабылдануын болдырмау үшін күш салатынын мәлімдеді. Сондай ақ парламенттің 3-2 басқа конституциялық соттың 9 мүшесінің 6-ы бұл ұсынысты мақұлдау керек. Менде осы сағатта бар ақпарат осы студия. Рахмет, Владислав, ақпаратыңызға. Өзіңізден тағы да жаңалық күтеміз. Оңтүстік Кореядағы тілшіміз Владислав Цой.